Мана LiveGood-тың өнімдері Walmart дейтін АҚШ-тың үлкен Place Market бар, үлкен бір сауда орталығында Walmart деген сатылады деп естідім, сатылып бастап жатыр деген. Енді көрейік. LiveGood деп жазды, мынаны іздеп қараған. Міне көріп отырсыз, 29,97, 30 доллар. Мынау да LiveGood-тікі 18 доллар. Енді көрейік айырмашылығын. Мынау LiveGood сайтының, мысалы, дүкеніне кіреміз. Дүкеніне кірдік те көрейік. Супер Грин мына тұрсын. Содан кейін мынау Фолмен дейді. Ерлерге арналған түрін көрейік. Фолмен айырмашылығы қазір. LiveGood партнерлары үшін 18 доллар, көлденең сатып алу үшін 24 доллар. Осыны естеріңізде сақтаңыздар. Мында 30 доллар. Қандай айырмашылық көріп отырсыздар? 18 доллар, анда 30 доллар, 12 доллар айырмашылық бар. Ал енді мынаны көрейік, витаминді. 10 доллардай болады LiveGood тұтынушыларына, партнерларына. Былай көлденең сатып алатындарға 15 доллардай болады. А мында 17,99, 18 доллар айырмашылығын көріңіздер. Тиімділік. Ендігі Organic Super Green дейтін ішінде спирулин, әртүрлі көптеген қосымшалары бар. Бұл басқа компанияларда қандай баға деп оны тағы көрейік. LiveGood-та 18 доллар, басқа дәл осындай витаминдер 70 доллар почти. А мына компанияда, басқа компанияда 100 доллар. 81%-ға дейін тиімді LiveGood-тан алған. Мынаны көрейік. Дәл осындай витаминдер. Мысалы 10 доллар дейікші. LiveGood-та, иә. Басқа компанияда почти 48 доллар, 29 доллар. 75%-ға тиімдірек LiveGood-тан алуға. Ендігі қызық, мына бағаларды көріп, мына бағалар 18 доллар, 30 доллар. Осыны көріп, естіп, LiveGood-қа көптеген адамдар келеді деген ойдамын. Келеді ол, шын сөзін шын айтсақ. АҚШ-тың адамдары ол экономика жағынан өте мықты, үнемдеу жағынан. Жалғыз Walmart емес, Costco бар, Amazon бар. Ертең ол компанияларда да осы нелер шығады, продукциялар. Ол шыққанда жақсы, бүкіл әлемдік нарыққа шықты деген сөз бұл. Walmart арқылы қазір шығып жатыр бастап, Amazon бар. Ертең бұл бағаны көріп, сосын LiveGood-та өзінің бағасын көріп, міндетті түрде ол келеді. Сенімдімін. Осы жаңалық. Оған дейін сіздер қосылыңыздар.